Санжарбек Рахманов жалғастырып отыр. Бұл 64 келі салма. Яқшаловты өнер жақсы әсер қалдырды мұны. Осы Алматыдағы әлем чемпионатында осы жігіттер маған басты қарсылас атануға әбден мүмкін деп айтқан болатын. Бірақ мен өз мақсатыма жету жолын еш аяғын қалмай оран шығысылайын. Бұл сөздің қаншалықты ақиқат қайналды, біз осы алдағы жекпе-жектер барысында байқайтын боламыз. Сонымен екінші раунд басталды. Екінші раунд басталма жатып, мунктерден тайып құлады. Қауіпті ешнәрсе жоқ. Қайта аяғынан тік тұрды. Қазір соққылар алмасу барысы. Болгария боксшыда алған бетіне қайтар емес. Болгария боксшыда біз бұған дейін біріміз бірнешімен айттық. Кезінде әлемдегі көшбасшы мемлекеттердің бірі саналды. 80 жылдары, 90 жылдары Болгария боксының мерейі үстемек тіптен жаңа ғасыр табалдырықтың аттаған тұстады болгариялық боксшылары. Жап-жасал жүрдірісіп жүрген, бірақ соңғы жылдары бұл елден шыққан олимпи чемпиондары, олимпиада ойындарының жүлдеге ілігіп жүрген жігіттер қатары тым сиреп кетті. Оны мойындауға тиіспіз. Егер соңғы мәліметтерге жүгінсек, оны көз алдымызда Тым сирек, монголия боксшылар арасынан әлемдік деңгейдегі додаларда жүлде алып жүрген жігіттердің қатары сирегенін оның монғол бапкерлері де егер соңғы жылдарға статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, осы болгария боксшылар арасынан 2009 жылы Миланда өткен әлем чемпионында Детлин Далаклиев 54 келі салмақ дәрежесінде бас жүлдені жеңіп алғаны есімізде. Сол Милан өткен сол жаста Тетлин Далаклиев финалда Эдуард Абзалимов ресей боксшысына сан соқтырып кеткен болатын. Мына осындай мәлімет қолымызда бар. Ал Бакуде өткен 2011 жылғы әлем чемпионатында Болгария құрамасы сапында кімдер осы деген сауал туындайтын болса, айтайық, бірде-бір болгариялық боксшы финалға шығалған жоқ. Тіптен болгарияның өкілдерін біз жартылай финалдық бәсекеде байқай алған жоқ едік. Яғни ширек финалда да тіптен болгарияның бірде-бір боксшы жете алмапты. Яғни Бакудегі әлем чемпионатында болгариялықтар тым сүреңсіз өнер көрсетті деп айтуға толық негіз бар. Қазір мен екінші раунд аяқталды. Сонымен қоса Лондон өткен олимпиада ойындарында Болгария құрама командасының қадамы сәтті болды деп айта алмаймыз. Олар тек бір ғана қола медальді қанағат тұтқан екен. Қола медальді иеленген 91 келі салмақтағы Дервер Пулев жартылай финалда украиналық Александр Усиктан ойсырай ұтылған болатын 5-21 есебімен. Яғни сол Дервер Пулевтің ғана олимпиада ойындарында қола медальді иеленуге шамалы шарты жетті. Бұл күндері Пулев кәсіпқой бокста бақ сынап жүр. Ал әлем чемпионы атанған Миланда 2009 Детлин Далаклиев ширек финалға дейін ғана шамасы жетті. Детлин сол жарыстың ширек финалында ринг қожайыны, яғни ағылшын боксшысы Люк Кэмпбеллға ұтылып қалған болатын 5-16 есебімен. Яғни ол кезде енді біраз дау туды. Детлин негізі ұтқан еді, бірақ төрешілердің бұйрығы жарыс қожайына бұйырды деген әңгімелерді айтылды. Бірақ енді ондай әңгімелер айтылады да қалады. Ең бастысы тарихтың сарғайған парақтарын статистикалық мәліметтерді ақтарсақ, ол жерден де Люк Кэмпбеллдің ұтқаны Детлин Далаклиевтің ұтылғаны ғана жазылып тұр.
Ал, Егеора, айқас, өте қызу өтуде. Әлемдік рейтингте үздіктер санатына еніп отырған Монголия боксшысынан болгар жігіті де барынша қарсылық көрсетуде. Енді бокстың бір қасиеті ешкім бір-бірін атақтан қаймығып жатпайды. Егер барын салып, шанын салып жұдырықтасатын болса, әрине әлем чемпион тұрмақ, олимпиада чемпионы өзін тұғырдан тайдыруға болады. Оны боксшылар жақсы ұғынған, түсінеді. Сондықтан да осындай жекпе-жектерде аянып қалмауға тырысуға жет. Солардың бірі қазір өнерін тамашалап отырған Болгария боксшысы Айлин Исметовтан барын салып, Мунхардан Уран Чеменовке барынша лайықты қарсылық көрсетуде. Біз айттық, тағы да бір ескертейік, жаңа ғана сіздер осыдан сәл уақыт бұрын, бір-екі сағат бұрын Мерей Ақшаловтың өнерін тамашаладыңыздар. Мерей Ақшалов дәл осы салмақта 64 келі салмақта өнер көрсетті. Ол өз қарсыласын ұтып, Доминикан Республикасының өкілін ұтып, келесі айналымға жолдама алды. Енді оның келесі айналымда 2 күннен кейін, яғни 23 қазанда Мерей Ақшалов қырғызстандық Ермек Сакеновпен шеберлік байқасатын болады. Сол жекпе-жекте жанкүйерлер тағатсыздана күтеді. Ал қазақстандық боксшылардың барлығы да әзірге жақсы келе жатыр. Шаршаланға шыққан осы сәтке дейін 9 боксшымыз, соның тек біреуі ғана ұтылды. Ол Антон Пинчук, 91 келі салмақтағы өкінішке қарай өзбекстандық Рустам Құлағановқа есе жіберді. Ал қалған жігіттеріміздің 4 көрі жүздері түгел, барлығы да қарсыластарын жайпап келе жатыр. Түскі бағдарламада да бірнеше қызықты бәсекелер өтті, бірақ ол нәтижелерін әлі де айтпай қояйық, өйткені техникалық үзіліске байланысты барлық қазақстандық арналарда болған Қазақстан арнасында бұл жекпе-жек сіздер Қазспорт арнасынан тікелей эфирде осы міне бәсеке аяқталғаннан кейін тамашалайтын боласыздар. Ал сонымен бұл жекпе-жекте өз мәресіне жетті. Шаршы алаңда өнер көрсеткен Айрин Исметов Болгария және Мунхерден Уран Чимек Монголия. Монгол балуан жанкүйерлерінің де міне қатарлары қалың. Олар да барынша қолдап көрсетіп отыр. Осы жекпе-жекте жеңіске жеткен боксшы келесі айналымда өзбекстандық Санжарбек Рахмоновпен күштасады. Санжарбек Рахмонов өз кезегінде алжырлық Абдалькадер Шадидан басым түсті. Сөйтіп бұл жекпе-жекте сөзсіз Мунхерден Уран Чимек Монголия боксшының пайдасына шешілді. Айрин Исметов Болгарияның өкілі барынша қарсылық көрсетті әйгілі боксшыға, бірақ дегенменде басымдылық Мунхерден жағында екенін оны Айрин Исметовтің де өзі мойындаса керек. Міне ең бір қызықты тұстары, сөйтіп олимпиада ойындарының жүлдегері, әлем чемпионатының жүлдегері Мунхерден Уран Чимек келесі айналымда Санжарбек Рахмоновпен күш сынасатын болады. Ал сонымен құрметті көрермендер, кешкі бағдарламамыз аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Ғалым Сүлеймен және менің әріптесім Андрей Лицов. Қош сау болыңыздар.